6-шы ай 6-шы күн таңғы сағат 6:10 жер сілкінді. Епит орталығы Алматыдан 250 шақырым жерде. Талдықорғандықтарды шырт ұйқыларынан күшті сілкініс оятты. Тербелісі 4 балдық, нүктесі қалаға 70 шақырымдай жерде. Қуаттылық санаты 12.2, магнитудасы 6.2, тереңдігі 25 шақырым. Залал зақымы жоқ тәубі. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Қазақстан 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары қайта қаралып жатыр. Мақсат – экономикалық өсімді қайта қалпына келтіру. Айдындалы көл туристер қабылдауға дайын. Жағалауындағы ірілі ұсақты 250 демалыс орны шомылу маусымына рұқсатты тосып отыр. Қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Бірінші маусымнан елде темір жол қатынасы ашылды. Кадрлік тағайындау. Алматы облысы әкімінің өкімімен Серік Сарыбай Жетісу телеарнасының директоры болып тағайындалды. Жұмыспен қамтудың жол картасы жүзеге асып жатыр. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов барысын бақылауда ұстап отыр. Жаз жантаймаған қыс қысылмайды. Панфилов ауданында шаруашылық құрылымдар мал жемшөбін әзірлеп жатыр. Қуансаң баланы қуант. Кегендік лауазымды тұлғалар аудандағы көп балалы отбасыларын аралап, 150 балаға мерекелік тарту жасады. Әлемнің әр қиырында әлі де өз туы, елтаңбасы, әнұраны жоқ ұлттар бар. Тәуелсіздік үшін дамылсыз күресіп, арманда жүрген. Біз бақыттымыз. Әлемді қауымдастықтың Қазақстан деген дербес елді танығанына биыл 29 жыл. Тарихтан белгілі, тәуелсіз мемлекетіміздің туы мен елтаңбасы әлем жұртшылығына 1992 жылдың 4-ші маусымында таныстырылды. Елбасы арнайы жарлыққа қол қойған 4-ші маусым ел күнтізбесінде рәміздер күні болып белгіленді. Дәл сол жылдың 11-ші желтоқсанында президент мемлекеттік гимнымыз, әнұранымыз туралы заңға қол қойды. Көк аспан түстес туымыз, айбынды елтаңбамыз, асқақ әнұранымыз, баға жетпес құндылықтарымыз. Айбынымызды асқақтатар күшке ие. Қазақстан Республикасы Конституциясының 34-ші бабында әркім республиканың мемлекеттік рәміздерін құрметтеуге міндетті деп тайға таңба басқандай жазылған. Тиісінше тәуелсіздігіміз символдарын әр қазақстандық кие тұтады. Бұл ерекше жағдайға байланысты ерекше атап өттік. Барша отандастарды ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев құттықтады. Мемлекеттік рәміздер күні құтты болсын. Елтаңба, ту, әнұран тәуелсіздігіміздің басты құндылықтарының көрінісі. Бейбітшіліктің, бірлік пен келісімнің, өсіп өркендеудің белгісі. Біз халқымыздың мүддесін қорғайтын күшті, беделді мемлекет құру жолында биік белестерге бірге жетеміз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Естідіңіздер ме? Қазақстанның 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары қайта қаралып жатыр. Жаңа редакциядағы мазмұны бұл 1 тамызға дейін мемлекет басшысы қарауына жіберілуі тиіс. Президент пәрменімен мемлекеттік комиссияда құрылғаны мәлім. Аптада алғашқы отырысын өткізді. Төраға Асқар Мамин, экономиканы дамыту бойынша ұлттық экономика министрлігі, ұлттық банк төрағасы, Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қоры, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, Астана халықаралық қаржы орталығы басшыларын, өңірлер мен салалық қауымдастықтар басшыларын тыңдады. Мақсат әлемдегі ахуалды ескере, елдегі экономикалық өсімді қайта қалпына келтіру. Айрықша арқа сүйеп отырған аймақтың бірі Алматы облысы. Агроөнеркәсіптік аймақ тек өнеркәсіптік әлеуетін 1000-нан аса кәсіпорын құрап отыр. Салада 70 000-нан аса жетісулық жұмыс істейді. Бізде жобалар екіге бөлінеді. Жүзеге асып жатқан және өңделіп жатқан. Мұның бәрін жақсылап жүзеге асырыңдар. Бір ескерту, бізде Қорғас аумағында бірде бір жоба жүзеге асып жатқан жоқ. Неге? Кеше Қорғас экономикалық аймақ жетекшісімен кездестім. Үлкен жобалары бар екен. Осы бойынша келіссөздер өткізіңдер. Өйткені аумағында көптеген шетелдік компаниялар бар. Алматы облысының 2020 жылғы жоспарлары жүйелі. Тек 1-ші жарты жылдықта Жетсу Сойы, Агротек, Алацем, Ақтоғай, Ресайклинг, Алмас Керамиксында индустриалды жобалар жүзеге асып жатыр. Нәтижесі 850 жұмыс орны. Алдағы 5 жылдық қадамеже дайын. Аймақ ішкі нарықты да, сыртқы экспортты да сапалы өнімдермен қамтуға қауқарлы. Қуантарлығы жаңа жоба ұсынып жатқандар көп. Мәселен, Еңбекші Қазақтық MG шаруашылық құрылымы жылына 1000 тонна балық етін өндірмекші. Сөз ғана емес, істің адамы. Бүгінге бір қабат шаруасын өзі тындырып қойыпты.
аудандағы 5 шаруашылық құрылымды біріктіріп, 300 тонна хан балығын өсіріпті, 2,5 тонна уылдыр қалыпты. Енді мүмкіндік көкжиектерін ескере, кешенді жоба жоспар сызыпты. Игі идеяның иесі Мәрлен Тұрсынғали, балық өсіру техникасын жетім меңгерген, өз мектебі де бар. Салаға ден қоюшылар болса, бағыт-бағдар сілтеуге даяр. Облыс әкіміне нақты өтінішпен келіпті. Іле өзені жағалауынан 3 гектар жер керек, балық кешенін салғысы бар. Вот в этом плане мы должны вот это все и этому Бави, и другим всем объяснить. С своей стороны оказать им поддержку, кроме курса этого. Әкімдікте күнде жиын, жағдай сондай болып тұр. Коронавируске қатысты көрсеткіштер күн санап өзгеріп жатыр. Індет дес бермеуде. Күресу салдарын жою, жаңа қатерлердің алдын алу ақылдасып шешуді қажет етеді. Карантин аймақ экономикасында тұралатпауы тиіс. Амандық Баталып облыстың әлеуметтік экономикалық ахуалының да тамырын тап басып ұстап отыр. В отдельных районах есть превышение выше областного показателя приноса. Это вот Талдыбурганье. Свыше 6%. Капшагай 8,9%. Аудан қалаларда індет бас көтеріп тұр, көрсеткіштер жан түршіктіреді. Бас санитарлық дәрігер Талдықорған, Қапшағай, Қаратал, Панфилов, Ескелді, Алагөл аудандарында өсім жоғары. Қайрат Баймұхамбетов әкімнен оларда шұғыл қаулы шығарып, карантиндік шараларды қайта қатайтуға рұқсат сұрады. Талдықорғанда мәселен бассейн, фонтан, саябақтар мен скверлерді қоршау керек деді. Тіпті қалалық автобустарды тоқтату туралы ұсыныс жасады. Амандық Баталов келіспеді, жауапты тұлғаларға келді. Научиться надо работать период вот карантина. Карантин кезінде жұмыс жасап және өмір сүруге бейімделуіміз керек. Өткенде премьер-министр де айтты ғой, індет өршуі жауапты тұлғалардың немқұрайлығының нәтижесі. Автобустарды қалай тоқтатасыңдар, халық жұмысқа қалай барады. Автобустар тексеріп, карантин талаптарын орындамаған автопарк басшыларының бір-екеуінің лицензиясын неге алмайсыңдар? Өзгелерге сабақ болады. Ал фонтанды мына ыстықта қалай жабасыңдар? Одан да қоршап қойып, суға түсуге тыйым салынады деп жазып қойғандарың жөн. Жиын облысының мемлекеттік бас санитарлық дәрігері Қайрат Баймұхамбетовтің ақпарынан басталды. Әкім алаңдаушылық танытты, жауапты тұлғалардан бақылауды күшейтуге тапсырма берді. Облыста маусымның 5-іне коронавирус жұқтырғандар саны 410-нан асты, оның 104-і Талдықорғанда. Соңғы тәулікте ғана тағы 22 науқас анықталыпты, 353 адам айығыпты. Вируске сынама алу жұмыстары қауырт, тиісінше сырқаттанғандардың да саны күрт өсіп жатыр дейді есеп берушілер. Әрі тұжырымдауларынша карантин талаптары мезгілінен ерте босаңсыған, кесірін көріп жатыр жұрт. Талдықорғанда вирус жұқтырғандардың көбісі ауырғандармен қатынаста болғандар. Скрининг арқылы солардан көп табылып жатыр. Және бұл карантин режимінің босаңсуынан. Өйткені адамдар көшеде жайбарақат маскасыз жүр. Көптеп жиналып бас қосып жатқандар да бар. Әкім жұмыспен қамтудың жол картасы барысынан ақпар алды. Аймақта 461 жоба бойынша келісім шарттар жасалып, жұмыс жүріп жатыр. Бүгінге бір мезетте 400-ден аса білім шаңырағы жаңарып, жаңғыртылып жатыр. Бұрын соңды болмаған жағдай. Учебный год у нас начинается в сентябре. Прошу всех пересмотреть и завершить. Мен апта ортасында жол картасы аясындағы бірқатар нысандарды аралап шықтым. Кейбір объектілер мердігерлер жоспарынша қазанда бітеді деп белгіленіпті. Ол дұрыс емес. Оқу жылы қыркүйекте басталады. Демек нысандардың барлығы тамыздың 10-нан қалмай қолданысқа берілуі тиіс. Аудан қала әкімдерінен осы мәселеге назар аударуды, шара қолдануды сұраймын. Корона індет әлем экономикасын тұралатты. Қазақстанда тыс қалмады. Ел президенті экономикалық өсімді қайта қалпына келтіруді тапсырды. Үкімет аймақтардан инвестициялық ахуалды көтеруді талап етіп жатыр. Алматы облысында бұл салаға Серік Тұрдалиев жауапты. Мәліметінше 2025 жылға дейін іске асар 79 жоба іріктеліпті. Және бір жаңалық, әкім орынбасары арнайы топ жүзеге аспаған жобаларды тізімдеп, оларға тиесілі жер учаскелерін анықтапты. Бас аяғы 15 жоба, 10 мың гектардан аса жер телімдері. Амандық Баталовтан осы жерлерді қайтарып алуға рұқсат сұрады. Әкім құптады, өңір инвест портфелінде 4,9 миллиард теңгенің жобалары бартын. Оларды да мына жағдайға байланысты қайта іріктеп шығуды тапсырды. Я біз оларды да жеке-жеке қайта қарап жатырмыз. Мәселен, Жетісу қой зауыты бойынша барлық техникалық тапсырмаларды алдық. Жерді жалға алу бойынша құжаттарды инвесторлар қарады. Біз кеше сөйлестік.
Олар Қазақстанда жобалық сметалық құжаттар дайындайтын мердігерлер тауып, келісім жасапты. Жобаны жүзеге асыруға өздерде құлшынып отыр. 20 маусым мен 5 шілде аралығында ұлттық бірыңғай тестілеу өтеді. Жетісулық 15256 түлек мектеп бітірді. 76%-ға жуығы тест тапсырады. Облыста 16 орталық дайын тұр. Тасымал тамақтандыру мәселесі шешілген. Оған 48,2 миллион теңге бөлініпті. Қауіпсіздік шаралары сақталады. Қажетті қорғаныш құралдары жеткілікті. Амандық Баталов коронавирус салақтық пен салғырттықты кешірмейтін қаперге салды. Жиын соңында нақты нұсқау тапсырмалары берді. Командасын президент үкімет алға қойған мақсат міндеттерді орындауға құлшындырды. Алмат Хамид, Жаслан Шынгенже, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Коронавирус жұмысқы құрықтатпай тұр, құрып келе жатқандай болып еді. Тағы жорта бастады. Еліміздің 6 өңірінде өсім бар. Елжан Біртанов ерекше шектеулер енгізілетіндігін айтты. Тұжырымынша індеттің 2-ші толқыны басталды. Ғаламторға жағымсыз болжамы да тасталды. Корона індет бірнеше кезеңмен қайталануы мүмкін. 5-ші маусымнан шектеу шаралары күшейтілді. Мәжбүрлі шешім. Алматы облысында да індет өршіп тұр. Жалпы өсім 4,5%. Карантиндік тыйым талаптарды босаңсыту үшін орташа көрсеткіш 2,5%-ға тұрақтауы тиіс. Тұрғындар да сақтық шараларына салақси бастады. Осыған байланысты аймақтың бас санитарлық дәрігері карантиндік талаптарды қайта күшейте бастады. Аудан қалалар арасында санитарлық бекеттерді қайта қоймақшы. Қоғамдық көліктер қатары да сирейді. Маска режимі қатаң. Қорғанда дезинфекциялау жұмыстары жүргізіледі. Бүгінге санэпид қызмет, әкімдік, прокуратура, полиция өкілдерінен мобильді топтар құрылды. Олар жүйелі рейдтер жасайды. Айыппұл салады. Сомасы 8000 мен 550 000 теңге аралығында. Шомылу маусымы да обаста жоспарланғанындай 13-ші маусымда ашылмайтын сынды. Егер бұндай режим сақталмайтын болып жатса, қоғамдық тамақтану үлкен сауда үйлерінде жабуға мүмкіндік болады. Біз 13-ші маусымнан су жағалауында на пляжды ашамыз деп дегеніміз, бірақ қазір ол туралы ойланып жатырмыз. О 13-ші майдан басталу мүмкіндік болмайды. Өйткені сол жерде эпидемиологиялық жағдай қиын, сырттан келуі де мүмкін. Сондықтан біз 13-ші маусымда ол жерде шомылу уақытын шегере түсеміз. Мына эпидемиологиялық жағдай тұрақтанғанға дейін. Шалғай деп шалқаятындардың назарына Алакөлдегі заманауи демалыс орындарын отандық туристер тегіс брондап тастапты. Алдын ала елдері шомылу маусымына дайын отыр, ашылуға рұқсатты күтіп. Алакөлге биыл сұраныс көп болатын сынды. Әрі қатынас жеңілдеген айдынды өлкеге Нұрсұлтан, Алматы, Талдықорған қалаларынан аптаның 7 күнінде үздіксіз ұшақ ұшады. Қазақстан темір жолы 7 вагон бөліпті. Ірілі ұсақты 250 демалыс орны бар. Таңдап жүріп, талғамыңызбен қалтаңызға қарай тынық аласыз. Суы бұйыртса енді бір аптада бабына келеді. Жыл сайын көлді қызықтап келушілер көп ақ, бәрінің бір қалауы оған жету жолы жасалса болатын. Бірте-бірте орындалып келеді. Биыл Үшаралдан Ақши ауылына дейін 64 шақырым жол жасалынды. Туристердің негізгі ағыны автобуспен келетіні ескеріліп, 463 шақырымдық Талдықорған Өскемен тас жолы да толықтай қалыпқа келтіріліп жатыр. Бұйыртса келер жылы ел игілігіне беріледі. Алакөлге әуеменде жол ашық, айдынды өлкеге биыл ұшу жиілігі артты. Әдетте Алматы Нұрсұлтаннан күніге бір реттік қатынау болса, енді күн сайын. Аптасына 7 рет Нұр жолы Үшарал, Алматы 2 Үшарал, Талдықорған Үшарал бағытындағы әуе көлігі көкке көтеріледі. Биыл темір жол желісінде де толығу бар. Басқаламен Семей, Өскемен, Алматы сынды басқа өңірлерге қосымша 4 вагон қосылды. Жергілікті бюджет субсидиясы мен жетіген достық бағыты да биыл бірінші рет қатынайды. Бүгінгі күні Ақши ауылындағы бекетте қабылдауға дайындық жүріп жатыр. Он может здесь сесть и ждать свой поезд, но при соблюдении данных вот этих правил. Вся дистанция всегда соблюдается. Мұнда келген жолаушыдан алдымен талап етілетіні бетперде, арақашықтық. Маусым ашылса күн сайын жан-жақтан келушілер көбейетіні анық. Сол себепті қазіргі жағдайда қауіпте жоқ емес. Алдын алу шаралары бекетте үздіксіз жүргізіліп жатыр. Келген кеткен әрбір азаматтың дене қызуы өлшенеді, жағдайы тексеріледі.
Былтыр 500-ден 800 мың адам қабылдап болды. Бейл одан да көп адам күтеміз. Оған вокзал ақши дайын. Коронавирусқа байланысты нұсқалар бәрі сақталады. Бәрін қадалап қараймыз. Ішінде, вокзалдың ішінде, вокзалдың сыртында дежурный по вокзалу, начальник вокзала қадалап бәрін нұсқа бойынша қараймыз. Жанағана көрсеттік. Алакөл қазақстандықтардың ғана емес, алыс жақын шетелдіктердің де сұранысына ие. Судың бар шипасын бойына дартып, құмарлана шомылатындар көп. Табиғаты өз алдына бір бөлек таңғажайып. Туристер мұнда келсе, кеткісі келмейді. Осыдан 2 жыл бұрын елбасы Алакөлді отандық Анталияға айналдыру керек деп тапсырма берген еді. Орындалып келеді. Сөзімізге дәлел, соңғы 3 жылда туристерге көрсетілетін қызмет 5 есеге өскен. Бір ғана 2019 жылдың өзінде айдынды өлкеде 35 жаңа нысан салынды. Бұл қатары тағы 15-пен толығады. Жалпы 8 миллиард 343 миллион теңгенің қызметін көрсету жоспарда. Осындай емі бар, балшықпен емі бар орталық ашқымызға жоспарымызда бар. Қазір соны туризм басқармасымен бірлесіп қызмет жұмыс істеп жатырмыз. Сол кісілердің сертификат алуға, қалай сертификат алуға болады, сол салада қандай жұмыс жасалатын сол кісілермен бірге жұмыс істесеміз. Алакөл соңғы 2 жыл ішінде адам танымастай өзгерді. Осы уақыт аралығында көл жағалауына 250 демалыс орны салынды. Бірі Алакөл резорт. Аумағы 6 шақырым кешенде тынығуға керектінің бәрі бар. Кинотеатр, бассейн, ойын алаңдары қызмет көрсетеді. Дамудың шағын есесімен ісін ілгерілеткен басшылығы енді мұнда балшықпен емдейтін орталық ашуға ниетті. Алакөлдің суының ғана емес, балшығының шипасын көпке танытсақ дейді. Біздің Алматы облысында, қазіргі таңда Алматы облысында 785 туристерді қабылдайтын нысандарымыз бар. Оның ішінде 250-і Алакөл көлінің жағалауындағы нысандар. Бүгінгі күнге 785 туристік нысандардың 706-сы дайын туристерді қабылдауға, Алакөл көліндегі 250-дің 240-ы дайын. Туристерді уже қабылдап, бірінші маусымнан бастап қабылдап жатыр. Шомылу кезде төтенше жағдай қызметкерлері үшін де тағы бір мазасыз маусым. Көл жағасындағы қырағы сақшылар демалушылар қауіпсіздігін күні-түні бақылайды. Биылға 13 құтқарушы жұмылдырылған. Бір қуантарлығы айдынды өлкеде суға кету жағдайы қысқарыпты. Өткен жылы 46 адам құтқарылған. Штат бойынша 13 адам жұмыс жасайды. 13 адамның 11 адамы құтқарушы, біреуі басшысы, біреуі медбике. Тоғыздарда басталды. Тоғызда кешкі сағат кеш батқанша адамдар, мына демалушы адамдар көл жағасынан пока қайтқанша көл жағасында, жағалауында кезекшілік атқарылады. Бүгін бос Алакөлдің жағасы санаулы күндерден соң адамға толады. Әдеттегі Анталия, Турцияны таңдайтын келушілер биыл осында көптеп ағылады деп жоспарланып отыр. Өткен жылы 1,5 миллион қазақстандық демалып қайтқан. Биыл бұл көрсеткішті 2 миллионға жеткізу жоспарланған. Жалпы биылғы шомылу маусымында Алакөл келушілерін жанданған әуе, автобус қатынастарымен және 15 жаңа нысанның ашылуымен қуантпақ. Кавшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Коронавирус әлі сайрандап жүр. Тым еркінсіп кетпелік. Әр азамат әлеуметтік жауапкершілікті сезіне өтейіз. Аптада елімізде барлық блокбекеттер алынып, жол қатынасы жанданған еді. Бірінші маусымнан темір жол вокзалдары ашылып, жұмысқа кірісті. Көп-көптен күткен пойыздар да жүре бастады. Қайғайсында да қауіпсіздік шаралары күшейтілді. 15 мамырдан бастап елімізде 354 мың билет сатылған екен. Оның 54% жолаушылар онлайн түрде сатып алған. Бүгін бірінші күні 54 этапта пойыз іске қосылды. Жолаушылар мынаны ескеруі тиіс. Вокзалға бір ретті қолғап және бетпердесіз жолаушылар кіргізілмейді. Және жолаушыларды шығарып салушы жолдастарда кіргізілмейді. Жүгі көп және үлкен кісілерге вокзал қызметкерлері көмектесетін болады. Купеден меніңше ашығу, нені ара қашықтық сақтау 1 метрге шейін. Сол купеден ішінен отырып, бір вагоннан бір вагонға бармау шықтау. Иә, өз вагонды. Маска қолдану, дезинфекция, жаңағы перчатки.
Ресторан вагондар істемейді, сондықтан жолаушылар тамақты өздерімен алып кіруі тиіс. Әр жолаушы пойызға отырғаннан кейін анкета толтырады. Анкета жолаушыдан жол үстінде не, одан кейін коронавирустық инфекция анықталып жатса, онымен байланыста болған адамдарды тексеру үшін қажет. Егер де мысалы бір адамнан коронавирустық инфекция табылатын болса, оны жеке купеге жауып тастайды, оқшалап тастайды. Осыдан кейін барып жаңағы жолсерік өзін жаңа машинистке және пойыздың басшылығына хабар береді. Осындай жағдай орын алғанда олар өз тұрғысында алдағы тұрған станциядағы диспетчерге хабарлама береді. Жаз келді, оқушылардың демалысы басталды. Жолда балашаға көп. Олардың қауіпсіздігі үшін бүгіннен бастап темір жол қатынасында 800 полиция өкілі жұмысқа кірісті. Жаз айдың кезінде темір жол көлігі аса қауіпті жол көлігі болғандықтан қауіпсіздік шараларын ата-аналарға және барлық балаларға ескерткім келеді. Бізде жыл бойы осы балалар ойнап жүріп, жолдың бойында төтенше жағдайларға куә болып жатамыз, келеңсіз оқиғалар болып жатыр. Сондықтан сол мәселелерге жол бермеуді сұраймын. Бүкіл азаматтардан, балалар барлардан, балаларға үйде түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет деп ойлаймыз. Нұрлы жол вокзалында жолаушы көп болғанымен ығы-жығы жүріс аз. Кіріс-шығыс, отыру тәртібі тәртіппен жүзеге асырылуда. Жолаушылар да құптылықпен дайындалып келген. Антисептик, перчатка, маска запасная. Билетім бас, бұрынғыдай. Маска мен антисептик аламыз. Перчатка бар. Онлайн алды. Бүгін Нұрлы жол темір жол вокзалынан 10 жолаушылар пойызы жүрді. Оның 4-еуі электропойыз, 6-ауы жолаушылар пойызы. Ертең елімізде тағы 39 этап іске қосылады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Алматы облыстық Жетісу телеарнасына жаңа басшы тағайындалды. Облыс әкімі Амандық Баталовтың өкімімен енді бұл қызметті белгілі тележурналист, ақпарат саласының үздігі Серік Әбікенұлы Сарыбай атқарады. Ұжым басшысын тағайындау рәсімін әкім орынбасары сала жетекшісі Батыржан Байжұманов өткізді. Ол Бейсен Абайұлы Құранбектің есімі де еңбегі де ешқашан ұмытылмайтындығын айтты. Шығармашылық ұжымды аймақ басшысы шешімімен оның бірінші орынбасары Серік Әбікенұлы басқаруға лайықты танылғанын жеткізді. Көзі тірісінде қызметте адал серігі болғандығын, енді ізін жалғастырушы, ісін ұлықтаушы тұлға боларына сенім білдірді. Серік Әбікенұлы Сарыбай Күреңбел өңірінің тумасы, 1972 жылы туған, Әл-Фараби атындағы қазмудың түлегі. Еңбек жолын 1998 жылы телефабрика серіктестігінен бастаған. Кейіннен оңтүстік Астана, Алматы, НТК 31-ші арналарда бас редактор, директордың орынбасары қызметтерін атқарды. Тарих безбені, тұжырым, кім, ел сойылы сынды жобалардың авторы. Парасат журналының бас редакторы лауазымында болды. 2014 жылдан Жетісу телеарнасы директорының бірінші орынбасары. Аймақтық телеарнадағы Қазақ хандығына 550 жыл 40 сериялы деректі циклының және Жетісу жұмбақтары, тіл сақшы, болмыс, тағдыр мен тұлға, тарих таразысы сынды бірқатар жобалардың авторы. Облыстық телеарна дамуына айрықша үлес қосып, жас журналистер буынын баулып жүрген тәжірибелі тәлімгер. Серік Әбікенұлы, жаңа жұмыс орныңыз құтты болсын. Бұрын соңды болмаған жағдай. Алматы облысында бір мезгілде бірден 400 білім шаңырағы жөндеуден өтіп жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы сеп. Оның 40-қа жуығына күрделі жөндеу жасалады. Аптада барысын сала жетекшісі облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов тексеріп қайтты. Құлағы нашар еститін балаларға арналған мектеп интернатының ғимараты күрделі жөндеу көрмегелі қашан. Жол картасы аясында қолға алынды. Ауқымды жоба, оқу корпусы, жатақханасы, стадионы, жылыжайы мен инженерлік жүйелері толық жаңғырып, аула сабаттандырылмақ. Жұмыс көп, жұмысшы күші де көп қажет. Нысанда 90 құрылысшы жүр. Әкім орынбасары мердігерден жұмысшы қатарын көбейтуді талап етті. Кешен мерзімінен тамыздың 10-нан кешікпей қолданысқа берілуі тиіс. Трудоустройство. Сегодня вы говорите 90 человек работает. Через центр занятости сколько? 40 человек.
Жұмыспен қамту бойынша қазіргі кезінде 90 адам деп отырсыз. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша қанша адам? 40 адам дейсіз. Жұмысшы санын көбейту керек. Пандемияға байланысты жұмысынан босап қалған азаматтарды жұмысқа тартуымыз керек. Бұл біздің міндетіміз. Облыста студенттерге барлық қолайлы жағдай жасалуда. Қазіргі күні 4 жатақхана құрылысы жүріп жатыр. Тағы 5 жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Жаңғырып жатқанның бірі Талдықорғандағы агротехникалық колледжінің жатақханасы. Мердігер Golden City DS компаниясы жұмысын 25 мамырда бастаған. Қазір 35 адам жұмылдырылған. Батыржан Құлаймергенұлы нысанды толық аралады. Жасалып жатқан жұмыстардың сапасына мән берді. Пайымдай келе, мұнда да құрылысшылар аздығына көз жеткізді. Қазір 30-дан астам адам жұмыс жасап жатыр. Почему мало так? Келеді, тағы да жинап жатырмыз. Қашан келеді? Со дня в день. Ну так давайте шутить не будем, надо же уже работать. Если приступили к работе, надо полностью уже людей привлекать к работе уже. 30 человек, что это такое? Даже на демонтажной работе мало же это. Ал 2019 жылдың желтоқсанында политехникалық колледжде жаңа жатақхана құрылысы басталған. 5 қабатты студенттер үйі 200 орындық заманауи үлгіде салынып жатыр. Бір секцияда 5 адамдық жатын және ас бөлмесі бар. Колледж директоры білімгерлерге қолайлы жағдай туғызылады деп сендірді. Мердігерлер нысанды қазанда қолданысқа беруді межелепті. Әкім орынбасары ойларын бұзды. Қауырт қимылдап, қыркүйекке дейін тапсыруды талап етті. Сондай-ақ әкім орынбасары Талдықорған гуманитарлық колледжіне де арнайы соқты. Мұнда да жөндеу жұмыстары кестеге сәйкес жүріп жатыр. Жауаптылармен кездесті, жауапкершіліктерін арттырды. Қазына қаржысын тиімді әрі мақсатты жұмсап, тапсырыс берушінің талап үдесінен шығулары керектігін ескертті. Бақылау ұдайы әрі қатаң болатынын қаперге салды. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Халыққа нағыз жанашыр жоба. Президент ұсынған жұмыспен қамтудың жол картасын айтамын. Ауыл аймақтағы әлеуметтік нысандар жаңарып жаңғыратын болды. Жергілікті жұртта күн көріс көзі жұмыстау бриза. Жол картасы мәселен бір ғана Панфилов ауданында 1047 адамның жұмысты болуына жол ашты. Олардың 50% бүгінге мемлекеттік бағдарлама игілігін көріп отыр. Жазира Исаева көріп қайтты. Қуаныш Майемеров жерүй қауылынан жұмыссыз, бірақ қолынан келмейтіні жоқ. Құрылыс жұмыстарының қайсына салсаңда дыңғылы айналдырады. Міне ауылындағы мектеп құрылысына да еңбекке ептілігімен алынған. Сылақ пен бояуды бұлай қойғанда темірден түйін түйеді. Қазір арматура тоқып жатыр. Майдан бастап 20-20 бағдарламасы бойынша келді. Құрылыстың басталғаны жақсы болды. Жұмыссыз үйде отырдық, жұмыс бар, жұмыс істеп отырмыз. Ертең 8-де келеміз, кешкі 7-де қайтамыз. Нағарашы орта мектебі 34 жыл бұрын салынған, 3 қабатта, 624 орындық, 319 бала оқиды. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасына енген. 5 мамырдан күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінге дейін 25% атқарылды. Бас мердігер Нұршапағат құрылыс компаниясы. Ақшасы 666 миллион. Бәрі жаңағы түгел жасалады. Есіктері, терезелері, крышасы деген бәрі алысады түгел. Жоспарымыз тамыз айының, августтың 25-інде аяқтаймыз. Қазіргі кезде 75-80 адам жұмыс жасап жатыр. Жергілікті 15-20 адам ғой. Дорожный карта заңсыз бойынша. Нысанға күрделі жөндеу біткен соң айналасы абаттандырылады, спорт алаңы жасалады. Айтпақша, бұл серіктестіктің мұнан басқа ауданда 3 нысаны бар. Еңбекші мектебі, аудандық орталық ауруханасы мен Нағарашыдағы мәдениет үйі. Барлығы да күрделі жөндеу. Жұмыстарына жұмыспен қамту жол картасы мен жергілікті 130 адам тартылған. Нағарашылық 30 тұрғын мына мәдениет үйінің құрылысында істейді. Бұл нысанның да тұрғанына 34 жыл, 1996 жылдан қараусыз. Қаңқасының мықтылығынан мүжілмей тұр. Сейсмикалық жүйесі де бетоны да берік, тек күрделі жөндеу қажет еді. Биыл жол картасына енгізіліп 181 миллион теңге бөлінген. Демонтаж басталды, яғни қабырғаны құру, құрылыс қирандыларын сүру жүріп жатыр. Жол картасы аясында бізге берілген еңбекақы бар сметасы бойынша. Сол бойынша төленеді әркімге. 20 майдан бастадық жұмысты. Тамыз айының аяғында бітіруіміз керек жол картасы бойынша. Сұраққа үлгереміз деп ойлаймыз. Мұны
Мынау Пенжим ауылындағы жаңа амбулатория алаңы. Іргетас құйылған, қалыптар алынып жатыр. Сейсмикалық белдеу жүргізілуде. Мұнда да жол картасымен 25 жігіт тартылған. Барлығы да пенжімдік. Бригадирлік қызметті атқарып отырмыз балалардың арасында. 20%-дан аса жұмыс атқарылды. Алла қаласа, осы жұмыстың өзінің паспорты бойынша берілген мерзімі бар. Сол мерзімде, сол өзінің уақытысында аяқтаймыз деген ойдамыз. Уақыты осы 30% жұмыс біткеннен кейін, тағы да 35 адам, тағы да фирма, бригада келіп жұмыс атқаратын болады. Пенжім ауылында ескі амбулатория бар, халқы 12 мыңға жоқ, бәрін қамтып үлгермейді. Ал аудан орталығына шейін 18 шақырым. Жаңа нысан керек еді, биыл мемлекет қолдауымен сәті түсті. Өсіп өніп атқан ауыл, жылына бізде 300-ден астам нәресте дүниеге келеді. Туып көрсеткішімізде ауданда жоғары біздіңкі. Сол үшін біз осы жаңа ғимаратқа өте қуаныштымыз. Жұмыспен қамту жергілікті тұрғындарға ғана емес, жас мамандар үшін де тиімді жоба. Игілігін көріп отырғанның бірі Бүркіт Ерболұлы. Қарағанды мемлекеттік индустриалдық университетін бітірген ол, оқығанын тәжірибемен ұштастырып жатыр. Таңда бұл мен бірінші нысаным. Осы Нұр Шапағат құрылыс фирмасы арқасында жас маман ретінде мастер болып жұмыс жасаймын. Қазіргі таңда тәжірибе алмасудамын. Жалпы Панфилов ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен 55 жоба жоспарланған. 1047 адам жұмыспен қамтылу керек. Оның 50%, яғни 523 адам жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі күнге 26 жоба қолға алынды. 222 жергілікті тұрғын жұмысқа тартылды. Жайдира Исаева, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Жаз жантаймаған қыс қысылмайды. Жетісулық шаруашылықтар қысқы жемшөп әзірлеу үстінде. Жазиралы Жаркент өңірінде бұл науқан қызу жүріп жатыр. Шалғынды тұсы Үшарал ауылының маңы. Шаруалары ауданға қажетті мал азығының 70-80% дайындайды. Шарал аудан жемшебінің 80% дайындайтын округ. Қазір мұнда шабындық жұмыстары қызу. Жоңышқаның бірінші орымы жүріп жатыр. Шаруалар енді күзге дейін бел шешпейді. Әусатықов шаруа қожалығы да тынымсыз тірлікте өшкен. 18 гектар алқаптың 10-ын орып жатыр. Жалғалған техникаларды тиімді пайдалануға тырысады. Тек қол күші өздерінен 5 ағайын 5 шақтап ортақ істің орайын келтіруде. Қазір мінекі 10 гектар жерде жоңышқа бар. Жаңағы алқап 6 гектар болатын, мынау 4 гектар, 10 гектар жерде. Ал қалғанына жаңағы жүгері егіп қойдық. Мынаны бастағанымызда 3-4 күн болды, шаптық, 2-3 күн кепті. Міне бүгін жинап жатырмыз. Уақытысында шабылған дүние, міне көк көмбек болып, адам өзің жерін деп қойды. Ал 15-20 күннен соң мұнда құрақ шабылады. Оны базарға барып өткізгенше жергілікті тұрғындар беде дейді, жоңышқа жетіледі. Оны 2-3 қайтара шабады. Пішенді де солай кезегімен орады. Жаздың соңын ала жүгеріні жинап, сырттан алушыларға сатады. Телімдей жерге осылайша тер төге жүре бұйырған нәсібін алады. Әрине шаруа жүргізуге мемлекет қолдау сеп. Тұқым мен тыңайтқыш жүгеріге субсидия алады. Шаруашылық иесінің айтуынша, шаруаларға жағдай жасалып отыр. Бірақ мына субсидияға порталға кіру үшін 10 мың теңгеден төлеп жүргеміз. Енді міне осы бірінші үйінен бастап, ол 30 мыңға көтеріледі дейді. Сол енді артық шаруалардың қалтасы көтермейді. Мысалы үшін мен жаңағы 8 гектар жерге жүгері егем. Жүгерінің барлығын есептейтін болса, ол порталға кіру үшін 30 мың теңге төлесек, біз жаңағы жүгерінің несін аламаймыз субсидиясын. Ол жүй алсақ, алғанның өзінде ол жүй ақтамайды. Үш ауылдан тұратын Үшарал ауыл аймағында 404 шаруа қожалығы бар. Мал егін шаруашылығы мен жемшөп дайындаумен айналысады. Оған сазды жер сеп. Даңғылақ пен Өсек өзенінің бірнеше бұлақ көзін қоспағанда жер асты суы жақын. Бұл табиғи шабындық пен жоңышқа жүгері өсіруге қолайлы. Бізде енді округ бойынша 2000 гектарға жуық шабыстық алқап бар. 1700 гектар жоңышқа егілген. 3200 гектардай жүгері егісі егіліп, биылғы жылға болды. Жүгерінің алғашқы суын ұстап атыр. Мына күзгі қысқы жемшөп дайындауға жұмыстар басталып кетті. Жоңышқаның бірінші косын уже орып, шаруа қожалықтары 40-50%-ға жетті. Енді бір 10-15 күннен кейін жаңағы мынау табиғи шөпті шабу басталады. Қазіргі негізгі жұмыс көктем қысқа мал азығын дайындау жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінгі күні 2000 гектар көп жылдық шөп, және 1000 гектарға жоқ естесімен сені көз жаңағы орылып, мал азығы дайындалып жатыр. 130 мың тоннаға жоқ жиналады шөп, естесімен сені көз бар, жаңағы көп жылдық шөптер бар сондай.
Панфилов ауданында қазір 43600 гектар суармалы жер бар. 12-13000-ға жуығына көп жылдық шөп өсет. 26200-і жүгер алқабы. Бүгінде дала аруын күтіп баптау жұмыстары басталды. Жалпы биыл жүгер өсіруге 11700 тонна тыңайтқыш алынды. Тұқымда жергілікті. Тіпті арзандатылған жанар жағармайда жеткілікті. Суда мол. Бабы келсе, жаркентіктер әр гектардан 63 центнерден өнім алуды көздеп отыр. Жазира Исаева, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қуантсаң баланы қуант. Бірінші маусымда балаларды қорғау күнін атап өттік. Үйде карантин бұл мерекені тойлаттырмады. Әйтсе де бұл балаларымызға деген махаббат пен сүйіспеншілікті ешкімде ештеңе де шектей алмасы белгілі. Үкілеген үміттерін, әулет жалғарларын әркім әрқилы қуантты. Ал кегендік атқамінерлер жарады. Аудан әкімі бастап, аппаратындағылар қостап, өз балаларына қоса өзгелердің де ұл-қыздарын қуантты. Әлжуаз отбасыларын тізімдеп 170 балаға сыйлық жасады. Әсел Тарпанбаева көппалалы ана, жолдасы жалданып жұмыс істейді, табысы мардымсыз. Десе де қолдың қысқалығы ананың кең пейіліне кедергі бола алмаған. Ата-анасынан алыстап қалған 8 жасар Қуанышбекті де бауырына басып, ыстық мейірін төгіп жүр. Міне бүгін ел ағалары бұл бүлдіршіндерді алаңға жинап арнайы мереке ұйымдастырмаса да, ойыншықтар сатып алып беріп, тосын сый жасады. Алаңға шықпағанымызға көп болды. Ағалар бізге ойыншықтар әкелді, жетіндер әкелді. Ағалардың сыйлық әкеп берген ағаларға рахмет айтамын. Мен бірінші сыныпты бітірдім. Мен жақсы оқып, мықты азамат болғым келеді. Үш баланың анасы Назгүл Шыныбекова жалғыз бастана, бір басына жетерлік қиындығы бар. 14 жасар ұлы науқас мектепке бармайды, үнемі үйден оқиды. Ал жағдайды білетін ел ағалары бұл отбасын қашанда қайырымдылық шараларынан тыс қалдырған емес. Бүгінгі мерекелік сый қоржыны да бұл отбасын қуанышқа бөледі. Аудан әкімі Талғат Байділ мырзаға көп-көп рахметімді айтамын, жұмыстарына табыс тілеймін. Үнемі осындай көмек қолын созып отырады. Және үйден оқитын балаларға үнемі қолдау көрсетіп отырады. Алғысым шексіз, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Әр қашанда бірге болып, осындай балаларды қамқорлықтарына алып жүре беруіне тілектеспін. Карантин аяқталды. Алайда елдің амандығы үшін сақтық шаралары әлі де сақталуы тиіс. Сәйкесінше балаларды қорғау күніне орай кегенде дүйім қауым жиналған салтанатты жиын өтпеді. Десе де көпбалалы және аз қамтылған 125 отбасының жеткеншегі төл мерекелеріне арналған тартудан құр қалмады. Сонымен қатар 42 мүмкіндік шектеулі балаға бүгінгі мерекесіне орай арнайы сый сияпаттар жасалып, отбасына барып, осы бүгінгі мерекесімен құттықтап, олардың әрқайсымен жеке-жеке қауышып, солармен пікірлесіп қайттық. Бәрінің көңіл-күйі жақсы. Бүгінгі бүлдіршін ертеңгі ел иесі. Жасқа жасалған жақсылық еселеп қайтады. Сондықтан қайырымдылық шарасын ұйымдастырғандар әрбір жеткіншек аман, балалар бақытты болсын деп тілейді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Бүгінде осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Жаз келді, отамалы дейді қазақ. Көк нәрленіп, мал мен жан әбден әлденер шақ. Мазасыз мамыр жалықтырды, маусым жайлы болғай. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағы аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.